Кеше «Комсомольская правда» газетінің бас редакторы Виктор Кияница 57 жасында өмірден озды. Журналистика саласының қыр-сырын жетік менгерген маман COVID жұқтырып қауіпті індеттің құрсауынан шығалмады. Бір жылдары хабар арнасында жеті күн бағдарламасына жетекшілік еткен Виктордың туған туыстарына ұжымымыздың атынан қайғырып көңіл айтамыз. Қазақстан журналистер академиясының академигі Виктор Кияница Мәскеудегі Ломоносов университетін тәмамдаған соң еңбек жолын «Комсомольская правда» газетінен бастайды. Білімі мен біліктілігінің арқасында журналистика саласында абырой арта берді. Ол қай жерде қызмет жасаса да өзінің көркі мінезімен ғана емес, пайым парасатының арқасында сыйлы болды. Сондықтан да оны жасы да, жасамысы да құрметтейтін еді дейді әріптестері. Мені таңғалдыратын тағы бір қасиеті өте еңбекқор адам еді. Ешқашан ерінбейтін, басшы екенмін демейді. Барлық жобаларды өз бақылауында ұстайтын. Яғни, газеттердің әр санын бастан аяқ қарап шығып, сүйтін жер болса түзетіп отыратын. Көптеген газет журналдарда жұмыс жасаған Виктор Кияница 1998 жылы хабар арнасындағы жеті күн бағдарламасына жетекшілік етті. Мұнда да өзінің журналистік қабілетін жан жақты көрсете білген маман одан кейін де бірнеше жауапты қызметті абыроймен атқарды. Келесі жылы біз өзіміздің радиомызды ашсақ деп жоспарлап жүрген едік. Газетіміздің әлеуметтік желідегі ахуалын жақсартып ойда болған. Өкінішке орай енді сол жоспарларды біраз сыратуға тура келеді. Дегенмен келешекте Виктор Кияницаның барлық жоспарларын жүзеге асырамыз деген ойдамын. Виктор Кияницаның алдына қойған арман мақсаты көп еді. Амалғанша, ажалға ешкім араша тұра алмайды. Марқұммен қоштасу дүйсенбі күні өтеді.